Отырысты мемлекеттік қызмет істер агенттігінің Абай облыстық департаментінің басшысы Нұрлан Дәулетқалиев ашты. Ол өз сөзінде жоба өңірлерді білікті мамандармен қамтамасыз етуге және жастар арасында даму келешегі бар кадрлар легін қалыптастыруға бағытталғанын ерекше атап өтті. В рамках данного проекта осы жоба аясында Абай облысынан 398 кандидат тіркелді. Оның 234-і Қазақстан Республикасының заңнамасынан тестілеуге жіберілді. 103 кандидат жеке қасиеттерін бағалау тестілеуінен өтті. 43 кандидат ассесмент орталығына бағытталды. Академия жанынан ассесмент орталығынан өткен президент жанындағы мемлекеттік басқармалар Астана қаласында білімін, құзыреттілігін бағалады. Ассесмент нәтижелерінің қорытындысы бойынша 4-ші кезеңге 41 кандидат жіберілді. Оның ішінен Абай облысының кадрлық резервіне 25-і қабылданды. Мемлекеттік қызметке үміткерлер жолаушылар тасымалы, экономикалық даму және қоқыс өңдеу секілді өңірдің өзекті мәселелерімен байланысты жобаларды талқылауға белсенді қатысты. Жобалардың кейбірі комиссия мүшелерімен оны жүзеге асырудың егжей-тегжейін пысықтауға дайын сарапшыларды қызықтырған. Уже некоторыми проектами заинтересовались и готовы. Қазірдің өзінде кейбір жобаларға қызығушылық бар. Кандидаттармен жеке жобаны іске асыруды пысықтауға дайын сарапшылар табылды. Яғни шынымен де қызығушылық танытқандар бар. Комиссия мүшелері бірнеше рет атап өткендей, біз 3 күн отырыс өткіздік. Әр жиында бірнеше жоба аталып өтілді. Қысқа мерзімде жүргізілген бұл жұмыс біздің өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуы бағдарламаларында көрініс табады деп үміттенеміз. Үміткерлердің бірі қалалық мәслихат депутаты Әділет Оралбеков облыстың экономикалық экожүйесін дамыту жөніндегі жоба ұсынды. Ол өңір ішіндегі тауар айналымын ұлғайтуға және жаңа жұмыс орындарын құруға бағытталған. Мой проект был связан с развитием. Менің жобам облысымыздың экономикалық экожүйесін дамытумен байланысты болды. Онда біз экожүйені дамыту есебінен өңірдің тауар айналымын ұлғайталар едік. Яғни қандай да бір шикізат пен өнім облыс нарығынан кетпей, өзімізде қалар еді. Сәйкесінше, бұл біздің бюджетіміздің кірісі мен салық түсімдерін көбірек ұлғайтуға мүмкіндік беріп, жаңа сапалы жұмыс орындарының құрылуына сеп болар еді. Тағы бір үміткер Ержан Жұмағұлов қаладағы қоғамдық көліктерде билетсіз жүретін жолаушылар мәселесін көтерді. Ол өз сөзінде бұл тақырыпта логист екенімен қатар қаланың қоғамдық көлік жүйесінің мәселелерімен жақсы таныс болғандығынан таңдағанын түсіндірді. Почему я именно этот проект выбрал? Потому что... Неліктен мен дәл осы жобаны таңдадым. Себебі бірінші кезекте менің мамандығым логист, яғни жолаушылар мен жүк тасымалын ұйымдастыру. Екіншіден, мен Семей қаласында ұзақ уақыт тұрдым. Бұл шаһарда қоғамдық көліктің мәселесін жақсы білем. Сондықтан осы тақырыпты таңдадым. Өңірлік кадр резерві осылайша тұрақты кадрлық даму мен Абай облысындағы мемлекеттік органдар жұмысының тиімділігін арттыруда шешуші рөл атқарады. Ақбота Биахмет, Асел Айдар, Ертіс Көшерхан, Семей телеарнасы.